алғашқы пробныйында 69 ба, сондай ба алған. Дайындалуды кеш бастадым өте, армияға барасың деп. Анжықта ата-аналар молда шақырған. Ата-аналар қол бұлғап тұрды, олай ше, соғысқа шығарыс алғанда. Мәмен өзім кинодағы актрисалар сақты дейді. Санат ауылыға талпынып жүрген оқушылар болатын болса, оларға кеңес беретін қайта-қайта дайындала беріңіздер, кітапты қайта-қайта оқи беріңіздер. Даму үшін сен қателесу керек. Қазір оқушыларда сондай проблема бар сияқты, 100 балдан аса алмады. Ағылшын тілінен жаңағы базовый білімім өте әлсіз болды. Өйткені біз жыл сайын present simple мен past simple-дің айырмашылығын ғана өтетін. Everyone, сіздермен бірге Месажар. Бүгінгі біздің подкастқа қош келдіңіздер деп айтқым келеді. Бүгін подкастты мен жүргізетін боламын. Жалпы өзімді таныстырып өтейін қысқаша. 140 онлайнда ағылшын тілі пәнінен сабақ беремін. ЭЗУ түлегімін. 2018 жылы ОБТ тапсырдым. Енді мұғалімдерімізге кезек берейік. Бүгін Алматының осындай тауларына деген көрініспен әдемі атмосферада түсіріп жатырмыз подкастты. Так, кім бастайды таныстыруды? Бәріңе сәлем, құрметті оқушылар, қалдарың қалай, сіздермен бірге Марлон ағай. Жалпы, қазіргі таңда 140-та физика пәнінен сабақ беремін. Осы уақытқа дейін де физикадан сабақ беріп келе жатырмын. Жалпы, бұл пән өзіме қатты ұнайды. Бұл пәнді естіген кезде мен андай космос, ғаламшар дегендерді мен бала кезден де елестедім. Білмеймін, шабыт беретін пән, сүйетін пәнім. Сол, басқа айтатын нәрсе жоқ особо. Барлықтарыңа сәлем оқушылар, сіздермен бірге Герапай, география пәнінің мұғалімі. Мен әлемді зерттейм дейін онда, саяхаттайым, әлемді зерттейм, но тұрған Іле Алатау деймін бі, Тяньшаньның солтүстік жотасы. Бүгінгі подкаст барлықтарыңа пайдалы, и бізге де өте комфортно подкаст болады деп сенем. Сәлем, мен Дүниеш тарих әлемін, сіздермен бірге Бексайларыңыз, 140 білім беру орталығында Дүниеш тарих пәнінің мұғалімімін. Тарихшым? Ол, қысқаша болса. Күштім. Олай болса. Кстати, бір деген байқады мен кез. Қандай? Типа, Ажар апай ағылшын тілі. Гер апай география. Аттарын сайда бәр. МФ ма? МФ? Бұды ма? Аттарын сайды. Баса біттен. Окей, күштім. Бүгінгі подкастта барынша шынайы болуға тырысайық. Және де оқушыларға бір пайдалы ақпарат береміз деген сенімдемін. Олай болса, өзіміздің қысқаша ғана ОБТ оқиғамыздан бастап айтайық. Мен өзім бастап едім, сіздер жалғастырады деп ойладым. 2018 жылы ОБТ тапсырдым. 140 балдың ішінен 124 бал жинадым. Таңдау пәндерім ағылшын тілі дүниежүзі тарихы болған. Дұрысты. Солай, дайындықты 10 сыныптан бастадым. 10 сыныптың жартысынан бастадым деп айтамын. Мықты. Жартысынан, соң 11 сынып толығымен дайындалдым. Солай сол балды жинап, одан кейін ЭЗУ-ға мемлекеттік грантқа екінші тілі мамандығына түстім. ЭЗУ? ЭЗУ-да оқу. Мен ЭЗУ-ға просто барып жылап кетіп қойғам. Неге? Сіз ЭЗУ-ға түскіңіз бе? Общагасы қымбат болды маған. Ол кезде баламын ғой, кім төлейді деп. Қойшысын ғой деп сосын. Я, шында кішкене қымбаттау, бірақ бағасына тұрарлық. Да. Сіздердің ОБТ оқиғаларыңыз. Я, тарихтарыңыз, оқиғаларыңыз. Я. Қызының жолы жеңішке. Керек бастаймыз. Менің жалпы, мен енді ажырапы жаңа 10 сыныптың жартысынан дайындықты бастадым дегенде вау дедім ғой. Себебі өзім ОБТ-ға дайындықты 11 сынып оқып жүрген кезде қараша айында бастадым. Білмеймін, өзіме деген сенімділік жоғары болды ма, жоғары жинаймын деп ойладым ба. Дайындықты сәл кешірек бастадым. И осы кезде дайындықты бастаудағы бір итерілеген мені күш, ол да берді қаңтар ОБТ. Қаңтар ОБТ-ны тапсырар кезде солай дайындықты бастағам. Ең алғашқы пробныйымда 69 ба, сондай ба алға. Это мен 69 это ұлтымен ба? Не, мен 38 болған. А, ойпай. 38 болмай. Жоқ, қаңтар емес. Қаңтар емес, обычный, просто пробны. Ең алғашқы пробны. Бірінші пробны үшін жақсы деп ойлаймын. 4 алған бірінші пробны. А, ой, мен ойладым, мен самый төмен деп бар ғой, сізге сол ойлайтынмын. Так что нормально оқушылар, сендерді мен сияқты алсаңдар, нормально. Менде үйімде негізі қағазы бар әлі күнге дейін, мен сақтап қойғам. А, ең алғашқы пробны. Бірінші пробны дейінші. 38 ба, 39 ба, әйтеуір сондай бірдеңке. Для мотивации сақтап қойған. Біз ол кезде андай кітапшалармен дайындалатын едік қой. Бізде кітапшалар бар, сол кітапшалар менде әлі күнге дейін бар. Мен даже мектептегі күнделіктерім, мама бәрін жинайды, неге екенін білмеймін. Вот мен ең алғашқы пробныйымда солай 69 балл алдым. Қаңтарға сөйтіп былай-былай өтірік-өтірік былай дайындалып,
86 ма сондай балл алғанмын қаңтарда. Содан кейін мен ояндым. Содан кейін менде дайындық басталды. Жалпы бұдығы ғам солай өтті. Мен география ағылшын пәндерінің комбинациясын тапсырған болатынмын. ОБТ-дан 140 балдың 111 балын жинадым. Қай университетке? Алматы менеджмент университеті. Қысқаша айтқан кезде Алмаю. Алмаю. Мамандық? Ресторанное дело, гостиничный бизнес. Қалай дайындалдыңыз? Курспен өзіңіз... Кстати, менің бір қателігім, жаңа айттым ба, өзіме қатты сенімді болдым ба? Или ол кезде негізі курстар деген аса қатты популярны болған жоқ. Офлайн и онлайн система деген ол кезде болған жоқ. Болса, оның өзінде ВК-да ғана болатын. Енді ол мен ОБТ академиясы дегенді ғана білетін сол кезде. Сол жылдары мен өзім дайындалдым оқулықпен, мен географияны оқулықпен, ағылшынды да былай-былай оқулықпен, и плюс мектептегі мұғалімім дайындаған болатын. Мен сіздерге бірдеме айтайын, мен де бір рет пробный, да, просто пробный, наурыз емес, қаңтар емес, мен мацаватықтан бір рет екі бал алғам. Екі бал? Иә, екі бал. Мен мектепті алтын белгі өтіргем, менде алгебра, геометрия супер, мен прям математиканы жақсы көрем, бірақ мен логикам төмен болатын. И сол тригонометрияны тапсырған кезде, именно сол математика сауаттылық сол күні пробныйда тригонометрия келеді чисто. И мен өзімнің удачамды испытать етіп көремін ғой. Давайте мен удачам қалай екенін көрейік деймін, да? Сөйтіп удачаммен екі балл алып шықтым бір рет. Так что ОБТ-да жеңіліс деген нәрсе, төмен балл алу деген нәрсе ол нормально. Просто бұл жерде сен сол ситуацияны қалай қабылдайсың, соған байланысты сияқты көбісі. Мысалы мен екі балл алып жылауыма болатын еді, ойбай, все, мен ештеңе білмеймін, мен ала алмаймын деп. А мен оны күліп қарсы алдым да ол ситуацияны. Значит, мен удачам жоқ. Значит, маған оқу керек деп. И нағыз ұбытта мен математика сауаттылықтан 20-дан 16 алдым. 20-дан 16? 16. Ух ты. Жақсы. Әмсінің мұғалімдері көрмей қойсын әнді. Керемет, керемет. Күшті. Ағай? Ағылын ағай. Так, мен не айтсам болады енді? Сол... Таста бірінде тапсырым десе. Қандай тақырып өзі? ОБТ-дан неше балл жинадыңыз? Қалай дайындалдыңыз? Қай жыл тапсырдыңыз? Мен былай айтайын онда. Вообще ОБТ-ға мен дайындалуды кеш бастадым өте. Өте кеш. 11 сыныптың примерно уже бастарында. Оған түрткі болған себеп, маған, ну енді армияға барасын деді. Жоқ, мен армиядан қорықпаймын деп. Не, мәселе армиядан қорқуда емес. Маған андай болды, менің негізгі арманым программист болу болды. Там бірдеңке жасау, вот этот Стив Джобс дегендер бар ғой. Соның киноларын көріп, сондай мотивация толып жүретін да. И сонда оймен жүрдім, сосын кейін армияға барасың деп, сосын ойландым, қандай пәнмен осы программистке түсе болады деп, ол физика екен. Біздің кезімізде қазір енді информатика кетті ғой. Yeah. И сөйтіп қой деп физика пәніне дайындалуды бастадым. Бірінші балым сол кезде физикадан пробный тапсырған едім, как раз жаңа 38 алдым дедім ғой. Ол жерде қанша? 5 балл ма, 6 балл ма сондай болған бірінші пробныйда. 125 деп тапсырдыңыз ба? 145 ба? 125. Бұрынғы системамен тапсырдым. Анау. Қасқастар деп па? Иә, 2015 жылы. Мәссаған. 125-тен 115 жинап шықтым. Мә, күшті. Сол кезде маған бір мұғалім айтқан, кстати, мұғалім болғанда бізде математикада Серік ағай деген болатын. Қазір көріп отырсаң сәлем жолдап қой енді. Сол ағай басында мен жақсы көрмейтінмін вообще. Всегда ұрсатын, ә, мынау баладан түк шықпайды депші. И кейін мен қалай тез тез дайындалып отырып результатқа жеттім, армандаған нәтижеме. Сол кезде мектепте тұрып 1 на миллион деп айтқан болатын. Мен ана жерде жылағым келіп кетіп, Наруто, в общем, қызық болды сондай. Вот сондай оқиға. 115 алдың. 115 алдың. Қайда түстіңіз? Қандай мамандыққа? IT-ға түстім, МУИТ-қа. Международный Алматинский университет. Ой, в общем, МУИТ қой. Күшті? Информационная технология. Сондай. Так. Бәріңіз күтіп отқан сияқтысыздар ә деп. Осы мен бәрі күтіп отқан сияқты. Мен 2019 жылы осы Алматы қаласында физмат мектеп бітіргем. Бірақ тарих шоқ кеттім деймін. Сіздікі? Өртемші сияқты ма? Жоқ, иә, сондай секілді. Физмат бағытты қатты тереңірек оқытады. Тереңірек оқытқанда, мысалы, сабақтан кейін алып қалатындай лицей компоненттері деген болады. Мысалы, үш сабақта математика, физикадан қосымша сабақтар болады. Сондай мектепте оқығам. Бірақ та өзім дүниежүзі тарих география пәнін таңдадым. Ну, оны жартысынан не істедім мен. Мысалы, 6 ай бойы бастапқыда тек құқық таңдап жүрдім. Заң саласына барамын деп, одан кейін барып қана ойым өзгерді. А негізі ОБТ-ға дайындықты ертерек бастағам. Ол дайындық деп санауға бола ма, білмеймін, бірақ мынандай болды. Мен мектепте өзім тарих жақсы көрдім да. Тарих жақсы көрдім. И ағайым маған бір себепші болды. Ол кісі маған вообще андай
мендеги махабат одан ары бит үлкейтип жүрөт десек. А, да. Азыр тарыха кайынча. Үткөн экебиз бирге аңгемизде сол болотун, кино көрсөк те, не окусак та, баары сол болот да. И 10 сыныптан баштап мен полностью анау уже казын тарыхты отуйду билем. Дүйнө тарыхтын жартысын жатсын билем. Пайда билим туре окуучулардын баары жакшы көрөдү билем. Иә. Всегда есть. Жакшы, ну, өз пәнимди жакшы көрдүм ғой, бир сөз айтканда. Мен бирөө бит классап кетет, отуга дайындал деген жок. Маган наоборот кайфо болот да, мисалга. Пробник тапшырып келем, ага мен бирге анан суроктор талкуймыз, а. Экүчтө. Солай нестедим, дайындыкты баштадым, 10 сыныптан баштадым ага мен бирге. Не, неде жүргөн кезде, 11 сыныпта жүргөндө менде проблема только сол. Не болду? Мотивацияттык болду, катты проблема эмес, просто кичине башкалардан караган кезде төмөн болотун айтты да. И он былай эсептер көп чыгарып көтөрүп алдым. Шүкүр, шүкүр, мен мотивацияттык тапшырмадым вообще. А, силерде только математика болду. Менде орус тили бар еще. А, я орус тили. Эсептемеде алып тастайт. Сол не үчүн тапшырат эки эсептемесе? Это для него, этот и аттестат бар эмес па? Соган коюп берет, бес па, төрт па. Бизде, кстати, бир кызык нерсе болгон. Бир кыз болгон биздин классыбызда. Алтын белге деген болчу ғой. Соган катты ұсынган болотун, короче. И орус тилден ал ОБТ-дан ажынап калды. Сол үчүн, короче, алтын белге ала алмай калды. Сол үшін ана жерде кепиш болып, короче, айтпай қойын дальше. Қызық болды. Көріп отырсаңыз. Сіз неше алдыңыз ОБТ-дан? Мен 120 балл алдым. 20 балл 140-тан. Сосын қайда түстіңіз? Сөйтіп, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде ғылыми тарих мамандығына. Реклама емес деп. Иә, иә. Тарих, археология, этнология факультетіне. Өзім тарихшы, ғылыми тарих мамандығына түстім. Аяқтадым. Иә. Жақсы, мұғалімдердің ОБТ оқиғасымен таныс болдық, өте қызық болды. Енді келесі бір нәрсе ол 11 сыныпта болған бір қызықты оқиғамен бөліссеңіздер естеріңізде болса. Есімізге түсірейік. 11 сыныпта қандай қызық оқиға болды? Жалпы мынандай сұрақ қояйыншы, қазір көп оқушылардың бір уайымы, мысалы бір вальс басталып жатыр, винетка, выпускной дейді. Көбісі ойлайды да, мысалы мен жаңдай барлығын тастап, тек қана ОБТ-ға дайындалуым керек деген сияқты. Сіздердің пікірлеріңіз қандай жалпы? Ешқандай ойды бір навязывать еткім келмейді, бірақ сонда да пікірлеріңіз қандай? Менде андай болатын. Мен мектепте бізде жасұлан деген ұйым болды ғой. Қазір бар ма ол? Қазір білмеймін, бірақ біздің кезде болды. Ол бар. Жасқыран жасұлан деп. Иә, иә, жасұлан деген болатын. И біз андай мектептің несін, бүкіл іс-шарасын, бүкіл новогодний мерекелерді, бүкіл спектакльдерді, оформление барлығын біз жасайтынбыз. Именно 11-ші А сыныбы деген кезде мектептің үздік сыныбы болатын. И бізде үздік сынып деген анда не болатын? Кубок, и соны апта сайын, ай сайын, точнее, адам сол сыныптарға беретін. И біз сізге соны ұстайтынбыз. Мектеп ол андай балалық шақтың ешқашан қайтып келмейтін кезі. Сол үшін тек қана бұтыға дайындалу деген нәрсе. Ну, енді ол адамдардың ол екке бөлінеді ғой, иә ұбытға дайындалу керек әрине де, бірақ балалық шақты да сол моментте өткеру керек деген сияқты. Да. Дискотекаға бару керек, өйткені онда дискотекалар киім болмайды. Спортзалда ма? Спортзалда, иә. Иә, екі теңер. Ортасында елка тұрады. Менде андай болатын, мен ешқашан, мен еңбек сабағына технология қатыспауым мүмкін, информатикаға қатыспауым мүмкін, бірақ мен дышыны өмір жібермейтін. Дышыда всегда бар, бүкіл жынымды шығарып волейбол ойнайтынмын. Хоть ОБТ-ға дайындық болсын, не болсын, мен всегда сондай бір өзімді, бәрібір де мектептің өмірінен өзімді алыстата алмадым. Менде андай болатын, мен 5 жыл профессионально билегенмін, бірақ 11 сыныпқа келген кезде мама маған биді тастайсың деп, өйткені ОБТ-ға дайындаласың деп сөйтіп айтқан. А негізі биді жүрегің қалайды? Иә, мен қатты жақсы көретін, музыка қосылса, нормально ақш төлеймін жұмысқа кіресің деп қаласың ба? А, ой, жоқ, білмеймін, қазір уже тербеледі ағаштар бақылдық. 11 сыныптағы бір қызықты оқиғам. Мен информатика пәніне сабаққа барғым келмейтін. Білмеймін неге екенін. Қасыма қайды. Білмеймін, сол сабаққа барғым келмейтін. И менде андай болады, мен помню, бірақ мен сабаққа 8 сынып оқыған, а, ой, 11 сыныпта ма? Мен 8 сыныпта оқиғам есіме түсіп кетті. Сабаққа бармай, кәдімгідей анау жалюзи болады ғой, жалюзи. Соның алдында мынандай орындық, терезенің алды. Сол жерге тығылып сабаққа бармайтынмын. Кәдімгідей ағай дым демейтін, просто андай дербес компьютер деген бір текст сондай бірдеңе теретінбіз да. Осы жерде скучно болған шығар. Иә, мүмкін. Біз 1.6 білесің ғой? Иә, 1.6. Кіріп алып ағаймен общение, печенье ана жерде.
Информатикаға қатты барғым келмейтін. И солан прям момент помню, терезенің алдында бүйтіп тығылып, аяғымды бүйтіп ұстап, ешкім естіп қалмасы. Сол кезде химия пәнінің мұғалімі кабинетке кіреді. Химия пәнінің кабинетінде отырдым, сондай бірдеңе. И анау неден шкафтың ішінен нелерді алады, пробирка сондай бірдеңелерді алады. И сонда ағай өтемі, айтпақсия деймін да. Ол маған көзім бүйтіп қысады да. И вот сол момент прям көз алмай кетті. 11 сыныптағы біз оқып жүрген кезде андай 8 сабақ деген система енгізілген. Саат 2:30-ға дейін болатын. Сол кезде біз андай универда, андай кинодағы драмалар сияқты, андай бір драма жасап сөйлесетінбіз. Сабақтан кейін бич-пакеттерді сатып алып, бізде шкафчиктер болатын, 11 сыныптарға арналған. Сол бич-пакеттерді пісіріп, столовыйда жеп, тарихтан енді барлығымызға ортақ нәрсе тарих, сол ғой, мацауаттылық. Сол тарихтан бір-бірімізге сұрақтар қойып, сөйтіп отыратынбыз столовыйда. И сол кезде столовыйдың апайлары бізді кәдімгі жаттап алған ғой. И бізге бесплатный шай беретін. Сол момент қатты андай жылы болатын. Сол үшін всегда барымыз келетін мектепке. Күшті. Ағай сізде? Керемет, керемет. Есіме көп негіз қызық моменттер оң бола ма айтылы деп. Менде андай, я, бір қызық момент болды енді өзім үшін, и мұғалім үшін. ОБТ-ға бір аптаған кезде, андай не болады ғой, бір пробный болады ғой, ОБТ-ға бір аптағанда жіберетін мектеппен. Иә, обязательно тапсыру керек анан. И сондайға біз жіберген бәрімізді. И мен таңертең кешігіп қалам, ұйықтап қалам. Ұйықтап қалып, короче, автобустың артынан жүгіремін ғой. Автобус кетіп бара тұр. Мен бар дауысыммен айқайлап отырмын, тоқта, тоқта деп. Ана водитель естіп жатыр да, өйткені оқушылар көп, ана шуып отыр прям. Ол кезде бәрін андай бір автобусқа алып. Иә, ешкім естімейді, таңғы сағат қанша, 6 ма сондай, қараңғылау болып тұрады ғой. Мен артынан жүгіріп, кәдімгі бір, білмеймін, бір 3 километр жүгірдім ау. Өтірікпей қойын, 3 километр емес, мен үшін сөйтіп көрген жоқ, ол арманым жүгірдім керек. Жүгіріп. Автобус қандай скоростпен кетті? Иә, ана бір кезде ана аварийканы жағып, бір такси, бір жігіт кетіп жатыр өйтіп машина іші. Соған брат, анаған айтшы деп, ана артынан қолап барып, тоқтатып, сосын директор, ей, сен оңбаған келдің ба ақыр деп. Абай ренжімегеші деп. Директорға қатал болды. Менде анандай история бар. Негізі 9 сыныптан бастап па, біз сыныптағы бір өзім үш досыммен бірге баскетболға қызыға бастадық та. Кәдімгідей ойнап, жарыстарға қатысып. И одан кейін оны тастағымыз келмеді да, 11 сыныпқа келген кезде сынып жетекші болсын, немесе басқа мұғалімдер болсын, ұрсатын еді бізге. Не істейсіңдер, осы доптың артынан қолап терлеп деп андай сасып деп сөйтіп айтатын енді есте болса. Сөйтіп айтатын да, біз бәрібір де тастамайтын едік, шыға баратын едік, ойнайтын едік. Сосын андай сабақтан кейін қалатын едік та. Даже андай пол жуатын апай айтатын, кетіңдер деген кезде, жоқ, өзіміз жуамыз, сіз бара беріңіз апай деп. Сонымен өзіміз полын жуып кететін едік та. Ойнап жуып кететін едік. Бір кезде андай районный жарыстар басталды да, и бізге директор айтты, жоқ, қатыспайсыңдар, ОБТ-ға дайындаласыңдар, ол күні UIB-ге барып, Алматы қаласына, UIB университетіне барып, пробный тапсырасыңдар деді. Сосын біз план құру керекпіз, қалай үлгерсек болады. Жарыс примерно бір 12-де басталады түскі, ал пробный сағат бір примерно бір тоже 10-дарда ма болу керек. И былай істедік, кіреміз, тезе тапсырамыз, шығамыз, сөйтіп бәріміз үлгереміз деген. Сондай бір. Нәтижеге бәрібір. Нәтижеге бәрібір, иә, план құру. Одан кірдік, серпілгізді, тарс-тарс жасадық, шықтық бар. Жүгіріп барып, жарысқа қатыстық, сол кезде бірінші орын алдық, короче. Бірақ пробный нәтижесі енді құлап жатыр да. Мен жақсы алдым негізі. Просто мен өзім тарих жақсы көргеннен кейін оңай болды да маған. Жаңағы сыныптастарыма кішкене төмен болып қалды да, директор шақырды осындай, неге ол өнер үшіндер, неге төмен алып үшіндер деген секілді. И бізге жаңағыдай запрет қойып тастады да, ары қарай спорт залға кірмейсің деді. Эх, эх. Сондай бір қиын жағдай болған. Бағана анау ұбт-ға бәріміз бірге жиналып барамыз деген айтып жатырмыз ғой. Бізде сондай болған, бізде қаңтар ұбт, наурыз ұбт деген болмайтын, өзі жалғыз нағыз ұбт ғана болатын, соған ғана баратынбыз, болды. Иә, енді қазір оқушыларда мүмкіндік бар, аралық өздерінің нәтижелерін, қорытындыларын тексеріп алады. Бізде мынандай нағыз ұбт әлі есімде, 20 маусым күні тапсырғанбыз. Сол күні таңертең барлығымыз мектепке қақыштық жиналамыз. Бірақ оған дейін, кстати, оған дейін бір күн қалған кезде бізде мектепке бәрін шақырамыз да, кәдімгі бір жыл сайын болатын дәстүр бар да, барлық түлектер далада жаңағыдай жүгіріп ойнап, бір біріне су шашып, су шашпақпен мектепке кіріп, ана кәдімгі баклашкаларға су толтырып, бір бірімізге құйып, сөйтіп жаз кез ғой, ыстық еще, сөйтіп бәрін сөйтіп ойнайтынбыз да, мәз болып үйге қайтатынбыз. Әлі есімде, сосын үйге барып ерте жатып қалғанмын, 20 күн таңертең тұрып жаңағыдай жиналып, мамам бар жанында, папам бар, мектепке үшеуміз бардық.
барсам, бір 80 түлек бітірдік, енді 80 түлек бәріміз отырмыз. Анжықта ата-аналар молда шақырған. Молда? Иә, молда шақырған. Сосын ана жетшелпек пісіріп, кәдімге бауырсақ пісіріп, әуменде деп ше, бәрі әумендеп же деп, бәріміз үзіп беріп, кәдімге сондай бір қызықты оқиға болды. Білем, әлі күнге жалғаса ма ол дәстүр, білмеймін. Осы жерде бірдеңе айта кетейін мен. Мойындайын, мен де мешітке бардым ол кезде. Иә. Мешітке барып жылап, намаз оқып, таңға дейін шыдамадым. Жұма намазға бардым. Беске дейін кәдімгі оқитынбыз тұрып алып. Еще бір баланы до того намаз оқитын да күндеш. Бірақ аз жинап қалды да байғұс. Қалай айтсам да, мен айтып ақ қой. И кейін этот типа ренжіп жатыр да енді. Неге мен сонша дұға тіледім ғана мына деп мен түсіндірдік, максимально олай болмайды деп. Сен өзің оқымадың. Енді соған байланысты енді полем аламайсың деген. Әрекетіңіз қазір осы жерінде айтып кету керек сияқты бізге. Да. Сонымен жаңағы таңертең молда болады, молда жаңағыдай барлығы әумин дейді, барлығы қол жаяды. Бүгінгі отан жоғары бал алайық анау мынау. В общем, солай. Вайп қой. Иә, вайп. И барлығымыз автобусқа мінеміз, енді үлкен автобус. Үлкен автобус. Иә, бәрі енді екі поток қылып мінеміз да. И ата-аналар қол бұлғап тұрады олайша, соғысқа шығарып салғандай. Иә, қол бұлғап бәріміз. Бүйтіп анау бәрі терезеге бүйтіп қарап мамаларына. Оған еще күтіп алғанда айтсай, мә, кәдімгідей. Андай ата-аналар бәрі енді заводтың сыртында тұрады. Мектеп болса бүйтіп. Шыққан сайын бәрі. Я шоу адам. Звезда шықты бит шыққам. Мен де мен неше алған білмеймін. Сол ол кезде еще біз неше алғанымызды білмеуші едік. Кешке білетін. Кешке қарай енді тізім шығады. Мектептің алдына барып, бит оқушыдың ғой өзің неңше қызығытын ал қазір енді оқушылар бірден бір. Тізім шыққан кезде мен лучший досым болды Макс деген. Маған прикол ұстап, короче, брат деп. А мен үйде жатқам. Күтіп жатырып қойдым, дірілдеп телефон ұстапшы, кәмә, аз алсын, батям өлтіреді, пример, армия кетеді. Қорқыныш бар ғой сондай? Е, бар ғой. Еще біздің кезде қиын болады, ана неге универге тапсырушы. Е, там капец шайқас болатын орындарға. И сөйтіп айнұр жатқан кезде Макс деген дос балам звондайды. Брат, айып етпе енді. Мен түсіп кеттім. Иә, жоқ, типа сен қанша 85 деді ма, в общем, бір балды айтты маған. Мә, ана жерде көзім жас келіп отыр ғой. Пранк жасап тұрған. Да, типа, менің нәтижемді мектептен шығарған ғой. А. Алар мектепке жиналып алған бәрі. Сонда айтады, "Мен ана жерде мә, не істерім білмеймін. Базаға барып айтайын ба, айтпайын ба, ойланып тұрмын." Сөйткен кезде қайтадан сондай айтылған дейді, "Қалжың тағымыз ана мына, нормаль жинадың, красавчик." Күшті. Барын сосын. Иә, жалпы бағанаға негізі айтып кету керек сияқты. Тілек деген сияқты ниет деп біз айтамыз, иә, сену керек, ниеттену керек деп айтамыз. Бірақ егер де сен диванда жатып, оқымай, ниеттеніп жасаң, ол жеткіліксіз. Иә, даже Құранда да жазылған ғой, типа, андай, мен сендерге қалағандарымды беремін дейді, бірақ сол әрекет жасап, соған соответствуй. Ниетіңе сай әрекет жасау керек. Иә, әрекетке берекет болады деп айтады. Иә, андай, сұраған кезде де, тілек тілеген кезде ұялмай тілейтіндей болу керек қой сол нәрсені ше. Мен барлығын жасап жатырмын деп. Иә, мен оқушыларға үнемі айтамын. Мысалы, егер де А жоспар жұмыс істемесе, сенде Ә жоспар бар, Б жоспар бар, В жоспар бар. Алфавитте 42 әріп бар ғой. Сенде қанша жоспар бар деп айтамын? Ағылшын тілінде 20. Жақсы. Айтамын да, барынша өзіңнің қолынан келген барлығын жасау керек. Әрине, одан кейін барып жаңа сену керек, өзің жаңа ниетің дұрыс болу керек. Иә, ниетің түзу болу керек. Анда өзің басында жеңіл қалмау керек қой негізі. Иә, негізі жалпы оқушыларда осы проблема қазір. Қалады ғой морально. Иә, мысалы нағыз ұбт-ға бар болғаны 3 ай ғана уақыт қалды. 2,5 ай деп айтайық, иә, уже тіркелу басталады. Көп оқушыда дәл қазір стресс деген басталды. Менде стресс аз уақыт қалды. Ата-анам маған үміт артып отыр деген сияқты. Енді осы жерде осындай проблемаларды қозғасақ, және де сіздерде қандай проблема болды, өздеріңіз елестетіп көріңіздер. Шай қалған уақытты ата-ана тарапынан қысымды, мысалы, батя армияға барасың деген сияқты, иә. Біздің батялар қысынбейді ғой. Типа оқисың, либо енді армия деген сияқты ғой, екі бөлім. Либо қойбағасың, либо тәшкі тересің деп ше. Қойбағасың. Менде ата-ана тарапынан вообще давление болып тұр маған. Мамандық таңдаған кезде де өзім сондай жақсы көремін деді олар. Олар маған ешнәрсе айтқан жоқ. Өзің қалаған мамандыңға бар. Түсе алмай қалсам деген ой болған жоқ па? Түсе алмай қалсам деп, вот мен сол кезде кішкене ана құқықтанда жүрген кезде қысым болды да менде. Андай грант аз. Иә, грант аз деген секілді. Потом уже география таңдап бастағаннан кейін менде ол давление жойылған секілді. Ей, оқушыларда андай болып кетеді ғой. Сіздерде болған шығар. Осы көктем басталғалы бәрі андай қабаттасып кетеді ғой бәрібір бірімен. Ана винеткаға түсу қазір бірдеңе айтасыз ғой. Вайсқа дайындалу. Вайс тағы не пробныйға қайта қайта апарады. Күшті уақыт қой. Иә, негізі бірақ қарап тұрсаң күшті уақыт, бірақ сол кезіңде андай бір кішкене көп
оқушылар деп депрессияны сайды. Иә. Просто күнделікті монотонный нәрсе болғандықтан олар депрессия болатын жоқ та. Иә. Күнде қайта-қайта бір нәрсе қайталай берген сайын уже көктемде андай уже бәрін босатып демалғың келеді ғой. Бірақ ондай уақыт емес та. Керісінше, олар жинақталатын уақыт. Да, дұрыс айтасың. Жинақталатын. Ну, андай орнымен тоже. Иә, орнымен. Мен мысалы шайған кезде біз бітетінбіз. Мен өзім сондай жоспар орылатын. Понедельниктен кейін жұмыс сияқты шы, пятницаға дейін жұмыспен дедім. Сөйтіп қабылдайтын. Сабақ. Күшті негізі. Суббота воскресенье там достармен баскетбол ойнайсың, футбол, PlayStation алып қаласың, но барлығы орнымен болу керек. Деп істейтін, бірақ наоборот кетті. Андай уақытпен жоспарлайтынсыз ба? Да, сөйтіп иә. Сөйтіп әрең өзі нәпсім тиіп қиналып жүрдім. Менде андай болатын. Мен негізі жабырнықпын да, ой, сабамын да, мен түнде оқығанын ұнататынмын. Мен күндіз менде энергия ештеңе болмайтын. Бірақ мен түнгі сағат 2-ге дейін, 1-ге дейін саба оқып, кейін таңертең сағат 7-де тұрып, 8-де сабақ қарап, маған кішкене андай не болатын да, и күндіз ұйықтап қалатын, уақытым кетіп қалатын. Сосын мен өзімнің графигімді полностью өмірімді өзгертемін деп шештім. Көктемде мотивацияға тойып алып, мен таңғы сағат 6-дан тұрып, таңертең таңғы сағат 6-да тұрамын. Как раз апрель кезінде мен соны бастадым, ау демейді ба? Наурыз кезінде мен сондай уақытта бастадым. Таңғы сағат 6-дан тұрамын, будильникті әдейі бөлменің ана шетіне қоямын, чтобы бақырып, мен тұруым үшін. Өйткені мен тұрамын, барамын, сөндіремін. Одан кейін уже барған кезде кішкене оянасың ғой, жүресің. Содан кейін мен дәптерлерімді, кітаптарымды сол кезде Сағын Ғалиев па? Бір кітапша болатын тарихтан. Ол кезде андай кітапшалар болатын еді ғой, сұрақ жауаппен жатпайтын. Кім? Жұбаныш. Менікі бірақ Сағын Ғалиев болды. Сырты көк, сары цветті. Сол кітапты аламын, географиядан кітаптарымды барлығын аламын да, мен далаға шығатынмын. Өйткені мен стол, мынау жерде мен сабақ оқитын столым, мына жерде төсегім, мен төсекке қараймын да, жатқым келіп тұрады да, ту жата салайыншы, ұйықтай салайыншы деген сияқты менің сондай ой болатын. Сол үшін мен далаға шығатынмын. Далаға шыққан кезде, мен өзімді кинодағы актрисалар сияқты сезінетінмін, далаға шығып, таңертең кітап оқып жатыр, бұл не деген деп, иә. Андай футбол ойнайтын корттар болады ғой. Мен өзім жалғыз жасай алмайтынымды түсіндім да, мен подругамды алдым. Ол биохим таңдайтын, Тансұлу. Ей, екеуміз тарихтан бірге оқитынбыз, мен оны түсіндіретін. Мен де тарихқа жақсы көремін, мектепте прямо олимпиада оқам. И соны екеуміз бірге отырып жаттайтынбыз. Сосын сол примерно сағат 11-лерге дейін бүкіл сабақтарымызды істеп, сосын уже ары қарай күнімізді жалғастырамыз. Солай мен уақытымды тиімді пайдаланып үйрендім. Сол кезде мен айттым ғой, басында мана қанша алдым деп, 86 алдым иә қаңтарда. Одан кейін уже ары қарай андай дайындықты күшейтіп, мен наурыз кезінде примерно андай бесплатный пробналар болатын еді ғой, тест центрдің 3-4 нұсқалары беретін. Yeah, yeah. Соларды тапсырып 120 солай балл жинап бастадым. Сондай нәтижеде жоспардың арқасында дейінші. Не мотивация болды? Мысалы маған мотивация болды. Менің мамандығымда грант өте аз болды. 325 па мен түскен жылдары солай. Соңғы түскен оқушы 116 балмен түсті. И бірақ маған ата-анам тарапынан қысым болған жоқ. Мама, ата-ана ешқашан да баласына жаман нәрсені ойламайды оқушылар. Осы нәрсе естеріңізде болсын. Хоть қолындағы соңғы малы болсын, хоть кредит алып болсын, олар баланы міндетті түрде оқытады. И просто сіздерде, бізде өзімізде андай болатын еді ғой. Мә, мен ертең менің үлкен баласы болдым да, менен кейін үйде інім бар, екі інім бар. Типа, мен грантқа түспесем, мен жалғыз бала емеспін ғой. Бұлар да бар, бұларды да асырау керек. Мені оқытама деп. Я, бүкіл ондай синдром старшего ребенка бәрінде бар шығар енді, үлкен үйдің балаларында. И сол кезде мен прям ойлайтынмын, жоқ, маған міндетті түрде грантқа түсу керек деп. Сол жылы қадір түні болды ғой, сонда бірінші рет андай түнімен күтіп тілеп, бірақ міндетті түрде әрекет ететінбіз. Жаңа ажырапайларымыз айта кетті ғой, диванда жатып бал тілеу, ол өте үлкен қателік. Диванда жатып миллионер болам деген, ол тоже үлкен қателік. Әрекет етсеңіздер, әрекетке міндетті түрде берекеті болады. Сол үшін қимылдау керек. Главное не падать духом деп айтайыншы, мен екі балмен де шықтым ғой деп. Да. Ондай нелер көп қой, ситуациялар. Ең бастысы сосын қайталауды ұмытпа ғой. Иә, қайталау өте маңызды. Қайталау маңызды. Мысалға мынандай бір пример бар. Егер де сіз студент емес, спортсмен болатын болсаңыз, мысалғандай садақ ататын дейді. Біреулер айтуы мүмкін, мысалы біреулерде память жақсы болады ғой. Тез аттап алады да, сол мен болды, осымен ары қарай ОБТ-ға кіремін. Да. Осымен бітті деген. Өте үлкен қате. Иә, үлкен қате. Бірақ та ол бір атқанмен сіздің жиілігіңіз жақсы болуы мүмкін, бірақ ол келесі қайталанбайды да. Да. Сол себепті сол қандай бір жаңа спортсмен мысалға сондай нысанаға дөп тигізу үшін бір рет атпайды ғой, дұрыс па? Ол 200 рет, 300 рет дайындалады. Жаңағы мысалға 200 рет атқан кезде ол түсінуі мүмкін қай жерден қате кетіп жатқандығын. Мысалы қайталау барысында да сен бір тақырыпты оқып отырып, сол жерден дұрыс түсінбей қалған мәліметіңді
жаңа антомка, но еще где-то 140 алуга талпынып жүрген, санат алуга талпынып жүрген оқушылар болады. Оларға кеңес беремін, қайта-қайта дайындала беріңіздер, кітапты қайта-қайта оқи беріңіздер. Сол кезде, мысалға, сіз бір мәлімет ойлап жүрсіз бе, дұрыс шығар, мысалға, ұлтшыл құрылған шығар бір мемлекет деген секілді, бірақ қайта оқыған кезде ашықаңызды көріңіз мүмкін. Осы жерде бір мынандай керемет сөз бар. Брюс Ли атамыздың да. Я не боюсь того, кто. Деп қазақша деп берейін, а қазақша деп берсең. Типа айтады, мен бір ударды, мың түрлі прием білетін адамнан емес, бір приемді мың рет қайталаған адамнан қорқамын дейді. Потому что сен бір рет оны мың рет қайталайсың, сен уже навыгың күшті болады. Тура сол жерге келдім, мысалы мен физикадан неге жақсы болып кеттім. Мен андай оқушылар, сізді айтатын оқушылар, менсінбеушілік деген болмау керек деп. Мысалы болады оқушылар, там тақырып оңай, есеп оңай. Қарамай. Сөйтіп кетіп қалады да. А мен наоборот оңай болса да ұбт-да шығара беретін всегда, потому что ол маған скорость береді, памятьта қалады, тәжірибе береді и логика тереңірек түсіне бастайсың. Мысалы қазір математикадан мен байқаймын, осы математика физматтан ше оқушылар тақырыпты вроде біледі, но шика өйткені олар аз дейді, а логикасын түбін түсінсең любой нәрсе оңай болады. Иә, әдемі, күшті. Жалпы осы кезде мен өзімнің тәжірибемен айтатын болсам, мен түнде оқимын. Түнде оқимын. Жалпы мен де савамын. Андай romanticize studying learning деп айтады ғой. Мен кәдімгі романтизировать етемін ана кезде. Мен де, мен прямо түнде отырып, түн де, сәл салқындау терезені ашып қоясың. Одан кейін өзің тәтті-пәттіңді алып кеп қоясың, киіндің. Сол маңызды ғой. Иә. Одан мама фрукт алып кеп береді, қызым шаршадың ба деп басынан сипайды да, фруктты қойып қояды. Одан кейін сен өзің свечканды жағып қоясың. Ондай емес. Да, да, вот. Сөйтіп, сосын аласың да, кәдімгі андай пробниктарды шешесің. Вот өте маңызды осы кезде. Я музыка қосқа аптасына где-то бір рет, екі рет андай пробнолар шешетінмін. Мен өзім андай көк дәптер бәріне танысар. Ең бірінші бетінде менде андай әр пробнадан қанша алғаным тұратын. Ол кезде біз ана 100 нұсқа, 200 нұсқа дегендер шығып кетуші еді ғой, сол кезде ше бір слив болып. Біз соларды шешетінмін да, мысалы бірінші нұсқадан бәрін орындаймын. И одан кейін барып қазіргі оқушылардың қатесіне де олар сапалы қатемен жұмыс жасамайды. Орындайды, тексереді. И мысалы ағылшынан там 38 алдым депті, жазып қойып бітті ғой. Одан кейін ары қарай уже қай жерден қателесті, неге ол оқушы 50 балл алмады, қай сұрақтан қателесті, именно соны кітаптан ашып оқып, міне мына жерде оказывается былай тұр екен, мына жерде былай тұр екен деп салыстырып мұғалімнен сұрамайды. Олар просто балын жазып қояды. Мен осыған келісемін, иә. Иә. Даже өмірде де ше, мысалы любой нәрсені даму үшін сен қателесуің керексің. Иә. А вот қателескеннің решениесін тапсаң, сен дамисың. Әйтпесе, типа барлығы оңай бола берсе, мысалы ғой, мен есеп шығарып кете беретін болсам, қателессең сен ойланасың, ол миың басқа жақта. Иә, сол мен үнемі айтамын оқушыларға, сапалы қатемен жұмыс жасай білу керек деп. Өкінішке орай көп оқушы оны жасай алмайды. И осы негізі менің балымды өте жоғары көтерді. Бір момент болған, осы қыстан көктемге шыққан кезде, білмеймін қазір оқушыларда сондай проблема бар сияқты, андай 100 балдан асамау дегенше. Да, да. 100-ден асамай жатырмын деген. Мен наурызда жеткем соған, 100-ден асып 120. Сол наурызда жете алмай қалатын болды, 90-ның үстінде қалды. Андай болады, 95, 96, 97. Болды, осы былай-былай секрет та. И одан кейін мен уже қатем түсіндім. А, мен, оказывается, оқулықтан өзім не нәрсені білмеймін. Нені, примерно, мысалы, мазмұны тұрады ғой, ол мазмұны жерден жай берілген жоқ қой. Әрбір тақырыпты бітіп, қарап шығамын жоспар бойынша. И мына тақырыптан мен әлсіз сияқтымын деймін да, дәл сол бетті ашып, оқып, ана білген, оқыған дейін оқығандарым бар, соның бәрін еске түсірген кезде ғана менің балым, сенесіздер ма, бірден уже сол жаңағы 95-96 алып жүргеннен 115, 118, уже 120, уже ең соңғы пробамда мен әлі есімде 128 балл алғаным. И соны нағыз ұбт-ға кіріп 124 қылып дәлелеп шықтым да. И осы нәрсе маған өте жақсы көмек. Негізі осы жерде андай бір не айтып кетейін, бір история, бұның қатысы жоқ негізі. Жаңағы ништа вроде сондай не жасалған, мысалға нишқа қабылдайтын тест ше. И сол кезеңде мысалға оқушыға ол жерде балын шығармайды, ол жерде сен қандай тақырыптардан қателесің, соны шығарып береді екен. Мысалы тест тапсырады да, яғни осыны сен прокачка жасау керексің деген секілді ше. Күшті. Сондай бір болашақта жақсы болады екен. Күшті, керемет. Менде андай болатын, жаңа апай айтты ғой, Мажар апай, өзі қандай тақырыптардан әлсіз екенін біледі деп. Мен ағылшынды, енді бізде мектепте ағылшынды прям күшті оқытты деп айта алмаймын, потому что жыл сайын мұғалімдер декретке кетеді. Бір қызға айтайын ба осы жерде? Бір минут. Мен неміс тілінде не істеп жүрмін? Сіздер неміс тілін оқыдыңыздар ма? Мен де неміс тілін оқығамын. Ауф вирус. Француз тілі болатын еще. Бізде былай болды. Мен француз тілін оқыдым, бірақ. Бізге выбор тастады ағылшын.
ағылшынға барасыңдар ма, неміс тіліне барасыңдар ма деп. Менің ойым сабақтан қашу ғой мына жерде. Еще она немец апай андай болатын да, спокойно, знаешь? Апайға ағылшын апай қатал болатын. Қорқып, анаған өтіп, бұл үшін арман жүре берлейін ба деп. Немец тілі. Қаз білесің, бірнәрсе білесің ғой, немец тілі. Оңғайын санай ма? Айн, свайн, драйн, фир. Фынуф. Очень бірден кері қарайды. Мәмықты. Так, сол жаңа мен ағылшын тілін оқыған кезде мен бүкіл тақырыптарды, енді мысалы қазір балаларда спецификация бар. Қандай тақырып нақты келеді? Мысалы, әлеуметтік география, там халықтардың діндері, дүниежүзілік діндер, өркениеттер деген сияқты мысалы тақырыптар бар. Менің кезімде, или біздің кезде деймін ба, мен ондай нәрсені білген жоқпын. Қандай тақырып келетінін білмедім. Мен тупо просто оқулықтардың барлығын оқитынмын. И менде андай болатын, ағылшын тілінен жаңағы менің базовый білімім өте әлсіз болды. Өйткені біз жыл сайын present simple мен past simple-дің айырмашылығын ғана өтетінбіз. Білмеймін, жыл сайын сол. Апай, десе. Сол кезде. Подкастан кейін. Менде сол кезде андай болатын. Мен өзіме дәптерімнің прям кәдімгідей жазып қойдым. Мысалы, subjective mood, потом object-тар деген не, мынау деген не, анау деген не, полностью мен просто қандай тақырыпты мен білемін. В принципе, қандай тақырыпты мен өттім, солардың барлығын жаздым. И мен сол тақырыптарды қайта-қайта қайталап, пока мен ананы 100% білмейінше, мен оған галочка қоймайтынмын. Мен андай өте ачивер адаммын, маған галочка қойған деген нәрсе ұнайтын. Жоспармен жүретінің бір плюсы, сен ана галочка қойғанда прям жаның рахаттанады, сенің күнің бекер өтпеген екен ғой, сен бірдеңе істепсің ғой бүгін деген сияқты. Түнде күшті ұйықтайсың. Чистая совесть, да? Менде де сол әлгі есімде. И сол кезде мен ағылшынның барлық андай тақырыптарына қайсысын жақсы білемін, соларды былай меңгердім. И оның бір плюсы оқушылар андай да, сіздер өздеріңіз нақты қай жерден әлсіз екендеріңізді, нақты қай жерден мықты екендеріңізді білесіздер. Мен жасаған ұбыттағы үлкен қателігім, мен геодан мықты болатынмын, бірақ ағылшынды былай-былай болатынмын и ұнатпайтынмын ағылшынды сол кезде. И сол үшін мен географияны жақсы көргендіктен, бірақ өзім ағылшыннан әлсіз екенін білем, но мен ағылшынды жай қарайтынмын. Жай былай тисе тереке, тимесе бұтаққа деп оқитынмын соны. Ал географияны прям кәдімгі махаббатпен біліп тұрсам да, өте қатты жақсы оқитынмын. Негізі мен сол кезде өзімнің әлсіз пәніме немесе баланс ұстап қарайтын болсам, мен бәлкім 111-ден де көп балл алар ма едім. Мен қазір бір теория миыма келді. Вот мысалы сіз айттыңыз жаңа тоже ұнаттым сүйемін деп тарихты. Сіз ұнаттым сүйемін дедіңіз. Мен Стив Джобс просто елестік бітті да, соны физиканы ұнатып кеттім сөйтіп. Тоже ұнаттым ба, бұл жерде факт. И сіз де ұнатасыз. Иә, біздің төртеуіміздің, мен де байқадым, төртеуіміздің де кейсіміз прям ұнатып жақсы көрген мамандықтар болып тұр да. Да. Вот. Андай нәрсе бар ғой. Негізі мамандық таңдаған кезде таңдау пәнді емес, мамандықты таңда деп айтады көбінесе. Өйткені сол жерде уже андай таңдау пәнді сен сүйіп оқып кетуі мүмкін да, бірақ ең бастысы сен мамандықты жақсы көру керексің. Мысалы біз төртеуміз де кәдімгідей мұғалімдікті жақсы көретін, осы мамандықты жақсы көретін адамдармыз да жиналған. Шынымен де бүкіл осы қиындықтың, жаңа стресс, депрессияға түспеудің жолының барлығы мамандықты махаббатпен таңдаудан басталатын секілді. Өйткені сен соңғы нәтиже, сол соңғы ойың кәдімгідей бір мотивация, бір вдохновение, шабыт беріп тұрады да. И одан кейін сол жолдағы қиындықтарға сен андай жеңіл түрде қарайсың да. Бәрібір мен мысалы орта соңында СДУ-ға түсем, немесе соңында мен мұғалім, мен кәдімгі андай шаршаған кезде болады ғой, бір бүйтіп басыңды қойып шаршап жатасың да, яғни СДУ-дан андай панорама, андай есігі ашылып, ана стеклянный есігі кірген кезде былай ондай вход әдемі отыр ше, сол нәрсені елестетім ғой. Кстати, мен соны елестетемін всегда. Наурыз айында ма мен қазұу олимпиадаға барған кезде мен как раз бүкіл университет жаңағы өзім оқитын болашақта факультет көріп шыққам. Кабинеттерін ашып кіріп, ішінде музей болды, соны қарадым, еще жатақханасына кірдім. Андай суретін іліп тастап деген болды ма? Менде болды. Менде Алма Юдың бір презентациясына бардым, сол кезде брошюрасын алған болатын. И сол брошюра әлі күнге үйде бар екен, өткенде үйде бар, жинаған кезде заттарымды қопарып, сонда алғам. Мен андай өзіме қазір анда карта желаний деген бар ғой, біздің кезде ондай особо қатты болмайтын. Біз просто не бар, соның бәрін іле беретін едік қой. Менде андай өзімнің доскам болатын, сол жерге Алма Юды былай іліп қоятын. Өйткені прям қатты армандағанмын мен сол универге түсуді. Мен Алматыға келемін деп түрде. Мен ата-анам мысалы Алматыға түсуіме өте қатты қарсы болды. Өйткені мен қостанайданмын ғой, ол алыс та, менің мұнда ешкімім жоқ, мен қыз баламын. Алып қашып кетсе деген. Ойбай, ағай, пожалуйста, деп па, біздің проблема деп па. И ата-анам айтатын, может, жақын жерге неге түсесің деп. Астанаға. Астанаға, үйге жақын ғой, доча, может, ты подумаешь, деп папа солай айтатын. Даже екінші курстың, екінші семестріне дейін ба, папа сөйтіп айтады. Сөйтіп айтады ма? Иә, бірақ сосын көнді айтады. Жоқ, өкінбеймін. Армандап келген қалам.
Карандашқа әдемі зат қалады. Мына жақта еще әдемі таулар деп. Шабыт береді ғой. Иә. Қозғалмаса главное десе. Е, мен де андай болатын еще, кстати, мен райына бірет тауға шығып кететін. Бары, оны ойланып, я кішкене физиканы алып аласың. Таулар ғой. Бізде тау жоқ, біз жазықта жүреміз. Жалпы негізі қазіргі оқушыларындай чаттарға қазір бармыз ғой, жоспар жібереді ғой күн сайын, таңғы и кешкі. Шак дегенге қараймын ғой, шактары 60-70 деп тұрады ғой. Мен айтамын, сен хотя бы телефонды қозғалсай. Кәнеде жүрмейді да, мысалы тауға шығады, мысалы Марғұлан ағай мысалы ше. Андай далаға шығып жүріп, мысалы менде андай болатын. Андай приятное с полезным дейді ғой. Дүниеш тарихынан дайындалдым, дүниеш тарих мен үшін өте қиын болатын. Енді мен андай ғой, вот мамандық таңда пән таңдама деген сөз күшті да. Мен де мұғалім боламын, ағылшын тілінің мұғалімі боламын, әйтеуір сол бағытпен кетемін деген соң амал жоқтан дүниеш тарихын таңдаған адаммын да. Мен үнемі айтамын оқушыларға ше, мен дұрыстан жылап оқыған адаммын ше. Андай оқушылар айтады, апай дұрыстан қалай дайындалдыңыз деп, мен айтамын, мен жылап дайындалдым. Кәдімгі менің кітабым, андай кәдімгі дұрыста оқулығым, андай көзің жас тамады ғой, қытырлап тұрады ғой, бүйтіп керінен деп ауысатын ғой ше. До того ананы оқыған кезде мен жылайтынмын ғой, ежелгі үндістан, ежелгі қытай, о май гад, маған сөйтін сондай қиын еді ана нәрсе, қашан құрды, кім құрды, ана цин бірдеңе бірдеңе, о боже, сондай қиын еді маған. И андай едім да, мен алатын да диктофонға жазатынмын оның бәрін өзімнің даусыммен. Басында енді кішкене өзімнің даусымды тыңдаған стрёмно болып біртүрлі болды, но диктофонға жазатынмын. Одан кейін наушникпен далаға шығып серуен барысында соны тыңдап жүретінмін өз даусыммен. Кәдімгі еще андай база болады ғой, кітапшалар кәдімгі жаттайтын, соны оқып андай сұрақ жауап, сұрақ жауап, сөйтіп соны оқитынмын. Ыдыс жуып жүрген кезде, тамақ ішіп отырған кезде, далада серуендеп жүрген кезде үнемі сол микрофон, ой, наушникпен жүретінмін. Сол маған өте көмектесті. Именно осы көктем кезінде күн жылып бастаған кезде таза ауада, иә, осы күшті. Ол күшті. Менде андай болатын, бізде сол кітапшалар болды ғой, сол кезде сұрақ жауап, мен соны жаттайтынмын да. И маған біреуге айтқан кезде, біреумен тексерген кезде менің миымда қалатын. Адамның не андай жаттаудың әртүрлі формалары бар. Кстати, осыны білу керек. Өйткені мен көп оқушы айтады, апай, мен мынаны қалай жаттаймын, ол қиын. Оларға қиын еткен олар ерінеді. Мысалы, маған бір жолмен, бір әдіспен маған көмектеспеді ма, мен басқа жолын көретінмін. Өйткені типа бәрібір де адамның бір жадының бір сақтау функциясы бар. Кейбіреулер көзбен көріп жаттап алады, кейбіреулер естіген кезде, біреулер айтқан кезде. И менде андай болады, мен жоғасқа хитрый адам болғанмын ғой. Үйдегі інілеріме короче айтамын, Алихан, маған мына сұрақтарды қойшы, пожалуйста. Ту, тәте, ол ұзақ қой, сен қазір көп нетесің ғой, мен айтамын, мен саған блины пісіріп беремін. Мен саған андай пісіріп беремін, либо чупа-чупа салып беремін деп сөйтіп айтатынмын. И сол кезде солай алдап оларды, сөйтіп өзіме ұстайтын. Бірақ соңында мен оны істейтінмін, өйткені мама айтатын, менің тимеңдерші, әйгерім дайындалсын, ол оқып жатыр, ол ұбт-ға дайындалып жатыр, шаршатпаңдар деп. Менде былай болатын, қарындасыма бүйтіп база беріп қоятын да, егер мен 5 сұраққа қазір қателесетін болсам, онда мен 10 отжимай жасайтын деймін. Мен мамама айтатын, мен бала кезден ше әдебиет пәні дегендер вообще нашармын, әдебиет тарих дегендер, и всегда мамама мазмұн айтып беретін, түсіндің ба деп. Прям же түсіндіріп береді маған, бірінші оқып береді, сосын мен барып соны апайға айтып беремін. Сыныптастарыма түсіндіретін едім ғой солай. Иә, сөйтіп сөйтіп міне тарихтан да ұбт-ға дайындалған кезде мамамнан түнде келетін да, жүз тәтеңді қойып тастаймын алдына, просто сұрақ қоя отырыңыз дейтін. Чай ішіп отырып мама өзі отыра беретін. Күшті. Менде де солай болған. Да, сөйтіп дайындалатын едім мен. Еще бір жағынан андай маманың көзінше ақылды бала болып көрінесің ғой, менің балам оқып жатыр, дайындалып жатыр деп. И мен басында андай структура құрастыратын едім мысалға. Өзім сыныптастарыма түсіндіратынмын да, и олар тез түсініп алу үшін мен өзім структура құратынмын да, и жеңіл түсіндіретінмін ғой. Мұғалімдік осы жерден басталады. Иә, мұғалімдік сөзден басталып кетті ғой жаңа. Негізі андай ақпаратты андай жұтамыз ғой біз ше кәдімгідей, бірақ ол ақпарат сенің аузынан шыққан кезде жақсы есте сақтайсың. Мысалы мен таңғалатын бұрында ше, осы мұғалімдер қалай бәрін есіне сақтайды деп ше, ойланасың ғой. Мысалы бізде, мысалы қалай біз физиканы есте сақтап жүрсіз? Осы жерде бір қызық нәрсе дейін, осы жерде мен физиканы есте сақтаймын. Мектепте мен ше, мен өзімнің достарыма физиканы түсіндіретін. Міне, вот. Иә, и сол кезде менен көбісі айтатын, мә, Марғұлан, рахмет, брат, от души деп ше. Айтатын ол кезде, жоқ, өйтіп айтпаңдар, рахмет деп айтпаңдар деймін. Потому что мен сіздерге не үшін түсіндіріп жатырмын? Мен өзімнің выгодам үшін. Түсінікті айтыңдар деп. Өзімнің есінде қалу үшін. Иә. И сөйтіп оларға есептер шығарып беретін, но өзіме де бонус бар ғой ана жерде. Сөйтіп тез-тез дайындалатын, жақсы дайындалатын. Бізде мысалы бір ақпаратты, мысалы қанша поток, 11, 21, 31 бәріне қайталап айтасың ғой, одан кейін қанша жыл қайталап айтасың сен уже, мысалы мұғалімдер еще ол миыңнан қалғаннан бөлек тағы да бірдеңке кейс аласың, иә, өзіңе бір инсайт па, иә, мысалы бірдеңе түсініп отырсың да, келесі ойлайсың, еще же можно так деп. Мә, күшті, мен де солай ойлаймын. Иә, мен де қатып қалмаймын андай каждый сабақта
басқаша түсіндіруге тұрсам ғой, мысалы бір тақырып. Да, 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 вот, вот. Идея келеді мен. Иә, идея келеді. Зен сол үшін қайта-қайта зенсіз. Да. Иә. Шынымен, осы қайталау бойынша айтсақ, мысалы, интервалды қайталау деген нәрсе бар. Сол туралы естігендеріңіз бар ма? Интервалды. Мысалы, бір ақпаратты оқисың, бүгін оқыдың, оны есте сақтау үшін сен ертең тағы бір рет оқисың. Одан кейін бір аптадан кейін тағы бір рет оқисың. И одан кейін тағы. На всякий случай бекіту үшін бір айдан кейін бір қайталасақ болады деген сияқты. Қазіргі біздің оқушыларым қайталасақ деп. Мен интервалды деген негізі естімеген, бірақ примерно солай істейтін бұрында. Итак, итак солай. Менде сондай болатын, әйтеуір сосын ана мысалы бүгін дүниеш тарихын оқитынмын да. Менде ағылшын проблема болмады. Дүниеш тарих проблема болды. Оқып бергеннен кітапты алып жастығым асына қой. Ұйықтатқан кезде миыма қонады деп кітапты алып мен бір енді история айтсам, мен сенесіздер ма, сенбейсіздер ма? Сенбеймін саған. Сенбейсіз ба? Мен шын айтайын, құдай тұр, құдай тұр, ораза күні тем более өтірік айтайын. Оразаның аяқталған төрт күн қалды. Ауыз ашатын уақыт. Мынандай жағдай болған бізде. Физика пәнінен бізде Талғат деген рая болатын. Үйге задание берді бізге. Бір қиын есеп берді. Оны шығарған оқушыға тегін там бүкіл мектеп біткенше тегін қатысасың қосымшаға. Мотивация. Да, мотивация. Но бірақ оқушы ғана кім шығарады деп. И сөйтіп мен ана есепті аламын да. Күнде шығарамын, күнде шығарамын. Шықпайды, Google-дан іздеймін, аняққа кіремін. Мұғалімнен барып сұрасам, мұғалім білмейді ғой. Шана қосымша жүрген ағай ғой. Мұғалім енді білмегенде мандай көмектесіп жүрді. Там жолдарын айтыпша. Мен ізденіп, ары бері ізденіп, никак шықпайды. Бір апта өтеді, екі апта өтеді, уже бір ай өтіп кеткен. Анауға әлі айтып анау есепші адам не болды деп. И сөйтіп бір айдан кейін мен датаға отырып беріліп кеттім сол есепкенді. Тегін курс деген ол кезде күшті болды. Иә. Yeah. И таңертең ұйықтап отырған кезде, түнде ұйықтап отырған кезде түсіме кіреді ғой, прикинь. Вот реально. Ответ ма? Ответ емес, шығару жолы. Түсіме кіреді. Эврика. Түсімде анау шығарып тастаймын ғой. Шын айтамын. Иә. Түсімде шығарып тастаймын. Оянған кезде миыма дүңк ете қалады да. Эврика. Эврика. Атып барам мектепке. Атып барам да, короче, ана жаңағы ағайға көрсем. Ағай тұрады да, мә, молодец, почти дейді ғой, бірақ до конца не істейді. А, дұрыс емес ол шығар. Почти 90%-ға, прикинь, шығардың дейді. Но сен типа стараниең үшін, анау үшін саған тегін беремін дейді курста. Негізі ол андай дейді ғой, мысалға сіз бір есеп жаңа ойланып жүрдіңіз ғой, біраз уақыт ойланып жүрдіңіз, ойланып жүрдіңіз, сол кезде сіз андай басыңыз идея келмеді да. И когда адам қалай демалады немесе просто жүріп қайтады, и сол кезде ғана ойына бір нәрсе, жаңағы мысалы Ньютонның примерінде ғой, ол біраз уақыт екі апта шап ойланып жүрді да, и ваннаға сөз салайыншы деп сөз салды да, короче. Ну, кесте тоже, иә. Ну, бұл енді рас әңгіме. Менде тынықтырып тұру керек негізі, иә. Да. Мысалы мұғалім ретінде де мен мысалы жексенбі күні мен дүйсенбі күнді толығымен өзіме алмаймын. Дым ойламауға тырысамын, сол кезде жаңа идея келді. Шабыт келді. Иә, сондай ғой шым, иә. Да. Иә. Сонда не бар, мысалы бір есеп шықпай жатса, просто мысалы андай қатты телефон бәрін тастасаңыз да, кішкене жүріп қайтсаңыз. Қатты ойланғанда бәрі проблема шешімге қалады. Жаңа Ажар апайға қатысты, короче, интервал дейміз ғой, иә. Осы жерде бір андай бір не оқып келдім бүгінгі дайындалып деп. Эксперимент. Бұл эксперимент 19-шы ғасырда жасалған екен. Короче, Герман Эббингауз деген психолог кісі жасаған екен. Ол былай жаңағы адамның жадысы қаншаға бара алады. Яғни қанша деңгейде, мысалы, бір айтылған мәліметті тез жаттай алады деген секілді. Соны дәлелдегісі келген екен да. Қарап зерттеп. И былай істеген екен. Ол өзіне жасаған экспериментті. Мысалы, андай сөздер жаттаған. Ортасында үш әріптен тұратын, ортасында дауысты дыбыс бар, мысалы, гок, сей деген секілді ше. Сондай нелер жаттап алған, сөздерді көп рет жазғанда, и соны біреуге айтқызған. Бастапқыда бір сағатта ол тек 20% сөз ғана жаттаған екен. 10 сағат өтті, 35%, бір апта өтті. Тек жаңағы 20%-ын ғана жаттамаған, ал қалған 80% жаттап алған. Яғни сондай интервал бар екен да, мысалы сен бір мәліметті оқығаннан кейін сосын оны сразу қабылдамау мүмкін, артынша жаттайсың, мысалы артынан база жаттап жүресің деген секілді. Одан кейін бір сағат өте келе, сосын бір күн өте келе, сосын уақыт өте келе 6 максимум 4 күн деп айтқан екен. 4 күн қайталасаң есте қалады. Даже андай бір аудиокүш мысалы екен, гормондарды зерттеп оқып көрдіңіздер ма? Гормондар мысалы таңғы сағат 7-ден кейінгі ұйқы ол уже бесполезный ұйқы деп айтылады. Сен даже өйткенде ол нетпейді. Зерттемеген, бірақ білемін де на практике. Кортизол мысалы таңғы сағат 7-ден 8-ге қарай бөлінеді, сол кезде адам спортпен шұғылдану керек. Одан кейінгі сағы ми адамның жұмыс істейтін кезі, ол таңғы сағат 10 мен 2-нің аралығында адамның миы қатты жұмыс істейді. Сол кезде информацияны адамның миы өте жақсы қабылдайды. Сол кезде андай прям тесттерді көп шешу керек.
сондай жанағы. Қай уақыт еді? Мен 10 мен 2-нің аралығы. 10 мен 2-нің аралығы. Саңғы сағат 8-ден былай қарай, сол кезде адамның миы өте қатты жұмыс жасайды да, сол кезде прям информацияны көп қабылдайды. Сол қайталауға да байланысты дейді мысалы қандай. Қарапайым сөз ойлан көрдіңіз бе, мысалы реклама не үшін қайта-қайта қайталана береді? Yeah. О адамның жаңа подсознательный кіру үшін ғой. Бәріміз білеміз ғой, Германиядан мен келдім, жөтер сізге, Абрамен, Абрамен деген секілді. Ол бәріміздің миымызда бар, потому что ол қайта-қайта қайталанып подсознательный кірген да. Қайталаудың маңызы. Мысалы неге біз оң қолымызбен бәрін жақсы жаттай аламыз, потому что біздің мидағы нейрондар уже жаттап алған. Ыңғайлығым деген секілді. Сондықтан мидың жақсы жұмыс істеу үшін кейбір кезде сол қолмен жұмыс істеу керек тұр. Иә, нейрондарды. А нейрондарды мысалға бірін қолданбасаң олар уже тренировка секілді мысалға. Барысын бұл сөйттеріңді качатет жүресің, күшілік качок боласың, жасамасаң. Бір маңызды дейін тоже оқушыларға. Қайталау өте маңызды, одан бөлек практика. Практика көп істей беру керек. Мысалы, мен оқушыларға сіз айтам, пысыдада болсын бір эфирді. Мысалы, бәрі біледі, газды бассаң алдыға жүреді. Тормоз бассаң тоқтайды машина. Бәрі біледі оның теориясыншы. Но оны сен мықты біліп тұрып егер. Бірінші күні машина отыратын болсаң, сен қорқып дірілдеп айдиямайсың дұрыс. Иә, сасқалақтық. Да, сол секілді любой пәнде болсын, практика, есеп, үйреніп, ізденімпаздық сондай нәрселер болу керек сізде. Деп айтып қояйын. Иә, өте маңызды. Так, осы жерде күшті өте пайдалы нәрселер айттыңыздар. Оқушылар осыларды практикада қолданады деп сенеміз. Енді тағы да бір нәрсе. Жалпы осы қазіргі білімдеріңізбен ОБТ тапсырсаңыздар, неше балл алатын едіңіздер? Чисто өз пәніңізден екен ба? Жақсы. Жақсы, жақсы сұрақ. Геоангл бойынша, дұрысты гео бойынша. 1 плюс 1 көрдіңіздер ба? Иә. Ана кит порта дейді. Жақсы. Кете берейін. Физмат бойынша. Ну, геоангл ма. Егер полный ОБТ-ны тапсырсам. Дәл қазір. Дәл қазір. Ну, мен 100 балл алатын едім. 110 алатын шығармын деп ойлаймын. 110 аламын деп ойлаймын. Мен только анау не идиомаларды білмеймін деп. Мен айтайын десем, просто ондай балл жоқ қой қазір. А, 125 ба? Деген деп жүрді. Қалжың айтам, ну, физикадан мен уже тапсырып көрген бір рет. Пробный тест центр бар ғой. Иә, өзім үшін қызық үшін тапсырып көрдім. 49 жинадым 50-ден. Бір сұрақ қате болып қалды. Ол теориялық. Теория болады ғой, моменттер ұмытып қаласың. Асығып кетесің. Жақсы. Мен ештеңе айтпасам, мен географияны қателесуім мүмкін. Менде де дәл сондай. Ағылшын күшті. Менде де оқымадым негізі. Ағылшын 50-50 алып беремін. Бірақ дүниеш тарихына менде андай болғанда, кәдімгідей білмеймін, мен Галпымда даже сондай бар. Ақпаратты синтез жасау. Мысалы былай да, мен 11-ші класта өзім дұрысына былай оқыдым да, Ажар, сәлшіда, сәлшіда, миыңнан шығарасың, сәлшіда, деп ше? Уақытша тұр, уақытша тұр. Уақытша, кәдімгідей ақпаратты уақытша есінде сақтау деген, білмеймін, бір, енді өзімнің денем, өзімнің миым басқарасың, кәдімгідей. Сосын ОБТ-дан қалай шықтым, бәрін ұмыттым ғой, бірінші пе отыр, екінші пе отыр, ресейдер, бәрін ұмыттым ғой. Мен сіз ақпаратты кодтамағансыз ғой. Ана да, мен оның өмірімде маңыздылығын түсінбедім да, я ол кругозор, я ол әлемді тану, я таныдым күшті, монархия не екенін білемін, диктатура не екенін білемін, болды ғой, жалпы general information менде бар да уже. Я ары қарай ол университетте маған керек емес. Дүниеш тарихын университетте оқыған жоқпын мен. Мен тек қана ағылшын грамматикасын оқыдым, там сөздігін оқыдым деген сияқты. Вот, и сол үшін менде андай краткосрочная память деп айтады ғой, сондай болды менде. Вот сол үшін ақпаратты солай дұрыс жүйелеп білу маңызды сияқты меніңше. Да. Кстати, краткосрочная память дедіңіз ғой жаңа. Мынандай нәрсе бар. Адам, мысалы, бізде бәрімізде болып жүр. Әсіресе универ кезінде сессия тапсырамыз, түнімен дайындаламыз, оқымай, ұйықтамай, түнімен дайындалып барлығын оқып, бір күн ОБТ-ға қалған кезде бұндай нәрсе жасаудың қажеті жоқ. Өйткені сен мысалы түнімен оқыған, мен ол сенің жаңа краткосрочный қысқа жадыңда ғана барады да. Ұйқы ол сол қысқа жадыдағы информацияның барлығын ұзақ мерзімді долгосрочный памятьқа жібереді. Сол үшін де бір күн ОБТ-ның алдында ұйықтау маңызды. Түнімен оқы, оқыма, ол сен егер де ұйықтамасаң, демалмасаң, сенде слишком стресс көп болады, кортизол көп болады, и сенің отырған қысқа жадыдағы ол максимум саған 1-2 сағатқа жетеді, бітті, одан ары қарай ол сен миыңды ОБТ-ға кіргенде, и ОБТ-ға жаңа вот сіздің сөзіңізбен кіргенде оқушылар уже паника басталады, стресс, и соның кесірінен уже андай вот неуверенность басталады.
Ал сұрақ точно дұрыс па? Наума, наума деген сияқты. Алам бұма деген сияқты. Мысалы, мен айтамын да, кешіріңдер оқушылар, бірақ 11 жыл бойы оқымаған нәрсені бір түнде оқу мүмкін емес деп айтамын да. Лучше сен демал, лучше сен ұйықта, миыңды тынықтыр. Келесі күні сен одан көбірек математика сауаттан есеп шығара аласың, мысалы, логикаң жақсырақ жұмыс істейді, мысалы ше. Сөйтіп айтамын, сол үшін бағана 11-ші сыныпта бір күн қалған кезде мектепке шақырып бәрімізге су шашпақ ойнатқызғаны сол ғой. Балалар тынықсын деп. Күшті идея. Үйге барып, ертең сағат 8-де ме ұйықтап қалдым сонда кезде. Мен еще этот КСГ-ны білесіздер ма? КСГ-дан турнирға шығады ғой, соның алдында оказывается олар андай екен, мықты ойнайтын игроктар ғой олар енді. КСГ-ны ойнайтындар біледі. Мықты ойнайтын игроктар мысалы, бір екі күн қалған кезде олар не істейді? Демалады екен. Демалып, тынығып, бассейнге түседі. Тура сол секілді. Артық мида жұмыс өткізеді. Да. Күшті, осы жерде енді бір соңғы бір оқиға болсын. Жалпы бір өздеріңіздің оқушыларыңыз, енді қанша оқушы оқытып жүрсіздер осы уақытқа дейін, кейсін айтсаңыздар. Мысалы, осылай дайындалды. Одан кейін ол шаршады деген сияқты бір білмеймін, естеріңізде бар болса. Өйткені мысалы, қазір көп оқушылардың басына өтіп жатқан период қой. Одан кейін сіздер қандай кеңес бердіңіздер? Ол қалай жүзеге асты? Мүмкін. Менде бір Сәкен деген оқушым болған. Сәкен, Бауыржан, сосын Ансар деген үш оқушым болған. Прям мен оларды бетанитін, жаңа офлайн да, онлайн да, үйге де барып. И вот сол оқушылар ең қатты, мен түсіндім да олар не үшін физиканы жақсы көріп кетті, жақсы бал жинап шықты бұдан. Олар, оказывается, то есть дайындалған кезде, жаңағы мен мектепке барам, мысалы өмірлік мысалмен түсіндіресің, приколдар ұстайсың оқушымен, сөйлесесің дос ретінде. И сөйтіп әңгіме болғанлармен родной болып кеттік соңында. Қазір әлі күнге дейін мысалы келіп тұрады анау-мынау дегендей. И сөйтіп қызығушылығын ашып, сөйтіп жақсы дайындап, и сонымен ОБТ-дан өз балдарын алдым. Олар андай, ағай мен шаршадым деген кезде не істейсіз? Біз ондай кезде мойындайын КС-қа баратынбыз. Мен де отырылатын бастарына кеттік деп. Кішкене ойнап, там развлекаться етіп. Қызық стрессті жою үшін былай істейтін, алдыңғы жылғы офлайн сіз бердіңіз ғой, геоангл тобына. И ол топпен андай жыл бойы сабақ өтіп келдік тек. И соңғы сабақта мен вообще сабақ өтпедім мысалы. Тек душевный әңгіме айттық қой. Өмірде андай мә ағай сіз ондай екенсіз ғой деген секілді болады соңында ше, мә ағай сіз ондай екенсіз ғой. Мен де ең алғашқы андай не қолданатын, оларға ең алғаш көргенде сендер қандай болдыңдар, тарихтан кім нашар еді, кім жақсы оқыды деген секілді. Сол естіген кезде олар кәдімгі бір андай ашылды да маған, и күшті душевный сабақ болды кәдімгідей соңғы сабақтар әсіресе. Күшті, иә. Менде де солай, оқушылар апай шаршадым деп уже кәдімгідей түсінесің ғой енді. Мүмкін мысалы 5 ай бойы бір пән емес, 4 пәнді қатар оқу. Да. Барлығын информация. Рутина, күнделікті. Күнделікті, монотонно. Мен айтамын ғой, мә біздің оқушылар қандай мықты деймін. Yeah. Мысалы оған мен шыдай алмайтын едім. Мен айттым, все, давайте, пока, мен кеттім, давайте, нет. Зато ертең жемісі күшті болады. Иә, прям сила воли өте күшті оларда. И сол кезде апай мен шаршадым, мен не істеймін деп келген кезде, аттарын айтпай қояйын, сол кезде прям просто видеозвонокпен звондап душевно сөйлесетінбіз. Өмірің қалай болып жатыр, негізі қайда түскің келеді, үйде неше бала, не істеген, бос уақытта не істегенін жақсы көресің. Просто андай сен мұғалім емес, уже жай қарапайым дос ретінде, уже просто тыңдаушы ретінде жанына келесің. Сол кезде ол өзінің ішіндегі нелерін айтады саған. И сол кезде андай нәрсе болатын, өзіңді олардың өмірінде сондай маңызды адам екенін түсінесің. Саған барлығын айтқан кезде, саған барлығын, ішіндегінің барлығын жасырмай айтқан кезде, и олардың андай жемістерін көрген кезде, вау, бұл бірге жасалған результат деп тұрмын. Жалпы бізде қазір 140 онлайнда 91 деген поток, яғни интенсив поток басталып жатыр. Ол жақта біз 11-ші сыныптар мен 10-ші сыныптарды оқытамыз. Осы жерде бір айта кетейік, 11-ші сыныптарды біз қайталауға шақырамыз, иә ағай? Қайталауға шақырамыз, иә. 10-ші сыныптардан бастап бізге дайындалу керек дұрыс деп ойлаймын, өйткені біздің мысалға мынандай бір принцип бар да, мысалға кез келген пәнді қолдануға болады. Сен мысалы бір пәннің дайындалу структурасын білетін болсаң, мысалы тақырыптардың реттілігін білетін болсаң, өзің пәнде мысалы дүниежүзі тарихта главный нәрсені білесің ғой мысалға, да, сол дайындықта. И ана майда шүйде мәліметтерді соған уже кигізе бересің да. Да, сондай алдын ала не істеп алсаңыздар болады мысалы. Келесі жылы әлдеқайда оңай болады. Иә, әлдеқайда оңай. Келесі жылы сізде 11-ші сыныпта андай более сыныппен уақыт өткізуге, жаңағындай 11-ші сыныпты
ярко, күшті. Мен былтыр 91-де оқыған оқушыларым бар да, осы жылы 11 болып келген. Олар қазір мұқты. Айтпақшы, бесплатын оқиды айтпақса. Ержас деген оқушы менде оқыды ғал, ал жылы 10 сыныпта бізде оқыды да, ол бүкіл жыл бойып пастишті бесплатын аңдай. Скидка тала береді. Ия, 100% ұтала береді. Ұтала береді, бесплатын. Менде сондай оқушылар бар, Елжан бар. Ол өткен жылы, ол вообще өткен жылы 71-де оқыған. Ее 71-де оқыған, бұл 11 болып, қазір үйтіп қатыр. И тұрақты түрде 130-120 алатын балалар. Тұрақты түрде алады. Сондықтан да біз 11 сыныптарды интенсивте қайталауға шақырамыз, ал 10 сыныптарды дайындықты ерте бастау керек деп айтамыз. Келіңіздер, өте міндет түрде, потому что қайталайсыңдар. И она же еще бонус, она и септер у вас бірденке, там эфир, мифир. Я очень чтоб сейчас на разу. Главное, оба тогда уверен на грестнер. Вот. Корх персонер, там классно. Кидешь, ладно. Жискорхта, а латн балар именно осы интенсивно бадничар. Бұйырса, аумин, аумин. Бұйырса, санат ана. Алында тұрсы да? Оразада, точнее, я? Я? Қымбатты. Қымбатты. Біз әңгімен күнді батырдық. Бірденке де сай, қысқа қысқа. Енді құрметті оқушылар, осы айтылған әңгімелерден кейін бір түйін. ОБТ-ны мақсат емес, то есть мақсатқа апаратын жол деп қарастырыңдар. Yeah, да. И сол үшін ана тава стоит дейді ғой. Терлеу керек, еңбек ету керек, жыламау керек лаудай. Бұл деп ит. Дұрыс керемет. Жоқ, рас қой. Иә. Жыламаймын, арман үшін до конца күресу керек. Таңдаған өздері ғой. Мақсат қойдың ба, до конца ғой. Таңдаған өздері. Күшті. Иә, шынымен де Марғұлан ағай дұрыс айтады. ОБТ деген ол жай ғана тест деп қарамаймыз. Ол әрине бізді үлкен өмірге дайындайтын бір кішкентай ғана баспалдақ, бірақ сол баспалдақтың өзінде бізде қаншама дисциплина бар, тайм-менеджмент бар, адамдармен тілдесу бар, оның барлығы тәжірибе. Мінекей солай қараймыз және осы ОБТ жолында дайындық жолында қанша сүрінсеңдер де, егер оған дейін жүріп келсеңдер жай ғана қадаммен, құлаған жағдайда орныңнан тұрып, тізеңді қағып, ары қарай жүгіру керек. Және де, тұрып, және де бір ғана жоспар жұмыс істемесе, сенде әлі қанша жоспар бар. Сондықтан да бүкіл дайындықты жиып, осы нағыз ОБТ-ға бар болғаны 2.5-3 ай ғана қалған кезде, толығымен қорытындылап білімімізді осылай дайындалуымыз керек. Ал 10-шы сыныптарға біз дайындықты ерте бастауға кеңес береміз. Кейін 11-ші сыныпта барлығы былай тез асығыс үсігіс болмас үшін қазірден бастап жүйелі жоспарлап дайындықты ерте бастау керек деп айтқымыз келеді. Міне осылай біздің күніміз батып, подкастымыз да соңына таяды. Сіздерге әңгімелеріміз өте пайдалы, қызықты болды деп ойлаймыз. Ауыз ашу керек. Иә, ауыз ашу керек. Сіздермен бірге болғанмен Месажар, Бексұлтан ағай, Герапай және Марғұлан ағайларыңыз. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Қоштаспаймыз, келесі кездескенше деп айтамыз. Пока. Давайте, сау болыңыздар. Сау болыңдар. Хай-хай. Ой-бай, өзіміз барып шешеген, да? Ауыз ашу керек.